Солтүстік Қазақстанда әскери тізімге алынатындардың 30% дімкәсіп болып шықты. 16-ға енді толған өрімді жастардың көбі жүрек қантамыр ауруларына шалдыққан, болмаса көру қабілеті нашар. Сондықтан биыл әскерге баратындардың саны өткен жылдармен салыстырғанда едәуір төмен. Тілші тарқатады. Амангелді есім 16-ға толып қалалық әскери комиссариатқа есепке тұруға келген. Тепсе темір үзетін жігіт отан алдындағы борыштан жалтаруды арсан айт. ВДВ-ға қабылдаса мен қуана-қуана әскерге барар едім. Егер қабылдамаса танкист боламын. Бәрібір өз отанымды қорғаймын ғой. Бүгін комиссиядан өтуге келген 50 шақты бозбаланың кем дегенде 20-сы дімкәс болып шығады дейді мамандар. Көбі денсаулығын күтпеген, ата-аналарын немқұрайлы қараған. Артериалдық гипертония, астма сияқты ауырлар көбейіп кетті. Бұрында болған, бірақ қазір тіпті көп. Ауа райы дұрыс тамақтанбаудан деп ойлаймын. Жыл сайын теріскейде 3000-ға тарта жеткіншек әскери есепке алынады. Борышын өтеуден жалтаратындар жоқтың қасы. Көбіне денсаулықтарына байланысты шеттетіледі. Ауру болса, серьезный. Оған уже, если серьезный ауру болса, оны уже бітті әскерге бармайтын білетін болсақ, оны уже әскери білетін жазып береміз уже. Как негодник болып. А ол жазатын аурулар бар, ол жазатын адамдар, оны уақыт береміз. Жарты жыл, бір жыл, например, аппендицит деген бар, бір айдың ішінде кесіп алып келеді, например, кесетсе, операция келетін. Көз тоже жасау болады, операция жасау болады. Сөйтіп, астрологқа беріп, оларға бір жылдан кейін, екі жылдан кейін уже қайтадан қараймыз. Если жараса, уже жібереміз әскерге. Қазіргі таңда әскери есепке енгізу барысында алдымен психологиялық тұрғыдан ұстамды дені сау жастар ғана таңдалады. Бұл ең алдымен отан қорғаушылардың сапалық құрамына әсер етеді. Солтүстік Қазақстаннан Сағындық Сәбитұлы, Ерлан Қали, Қазақстан ұлттық арнасы.